Литваның ең білікті дәрігерлері арнайы жиын барысында облыстық балалар ауруханасына бас сұқты. Өңірдегі белең алған нәресте денсаулығына қатысты мәселелер сөз болды мұнда. Дүниеге келер балаға алдын ала диагностика жүргізіп, дер кезінде ота жасау туралы тәжірибелік мастер-класстар бұрында өткізілгенді. Бұл жолы да пысықталды. Бұл конференция денсаулық сақтау басқарма мен Литваның өмір ғылыми университетінің бірігіп атқарылған конференция. Конференцияға сайтына тіркелген қатысушылардың өзі 700-ден астам тіркелді. Айта кету керек, жалпы соңғы жылдары облыстың ақхалаттылары шетелдерде жиі тәжірибеден өтіп, шеберліктерін арттыруда. Бүгінде акция барысында литвалықтар жаңа туылған сәбиге ұйымдасқан түрде дәрігерлік топтық күтім жасаудың үздік үлгісін көрсетті. Егер шақалақ жайсыз туылып, ахуалы абыржулы бола қалса, бригадалық алғаш көмек жоғарғы деңгейде қызмет көрсету керек. Осы секілді маңызды мәселелердің мән-жайы анықталды кездесуде. Бүгінгі шара қазақ медицинасы үшін өте маңызды, себебі бала ахуалының ең өзекті мәселелері Қазақстанда, оның ішінде оңтүстікте көптеп кездеседі. Мұндай жиындар оңтүстік дәрігерлеріне жаңа ғылыми баспалдақты басуға мүмкіндік ашады. Соңғы жылдар Литва, Польша, Израиль, Түркия, Ресей, Украина секілді мемлекеттердің танымал медициналық орталықтарында біздің біраз маман орасан оқытудан өтіп келді. Әсіресе бала дәрігерлеріне соңғы жылдары көп көңіл бөлінуде. Балтық жағалауының бала жанашырлары екі күндік конференциясында Қазақстан мен Литваның медициналық байланысының жаңа деңгейге көтеріліп, әріптестік қарым-қатынасының артқанын айтты. Ауқымды конференция соңында шараға қатысқан дәрігерлерге халықаралық үлгідегі сертификаттар тапсырылды.